Кенже Көл ауылдық округіне жаңа әкім сайланды. Үміткер ретінде 3 мемлекеттік қызметкер тіркелген. Олар өзін-өзі ұсынған ауыл тұрғындары су жаңа басшыдан қандай нәтиже күтеді? Сайлау қорытындысын тілшіміз айтып берсін. Бұл мектеп қабырғасында ашылған номер 50-ші сайлау учаскесі сағат таңғы 7-ден жұмысын бастады. 3 сағаттың ішінде халықтың 30% өз таңдауын жасаған. Еліміздің енді әкімет, еліміз көгеріп жақсы басшы болғанын қалаймыз өзімізге. Сол үшін келдім. Өзімнің сүйікті ойлаған кісіме дауыс беріп тұрмын. Еліміз жақсы. Балаларымыз бақытты өмір сүреді деп ойлаймын. Жақсылықтар болып отыр. Елге ел қосылса ол жақсылық қой. Елден ел кетіп атқан жоқ. Елге ел қосылып атса жақсылық болып атыр деп санаймын. Осы халықтың қайдан ойдан қырдан бәрі көшіп келіп атыр. Бұрын кішкентай ғана ауыл болған. Бұрын осы мектепте бір 300-400 ғана оқушы болған. Қазір 1000-1400-дей оқушы бар қазір. Енді өзгерістер болғанда міне бала бақша кішкентай. Балалардың ойнайтын жерлері жоқ. Сатпай бірігіп жаңа ауылда тұрамыз. Bizim balalar oynayan yer yok. Sonunda oyun alanlarının kişileri olsun oynuyorlar. Денсаулығына байланысты 23 ауыл тұрғыны үйден дауыс берді. Сайлау учаскесінде жалпы 2196 адам тіркелген. Халық келіп жатыр, өз дауысын беріп жатыр, өз таңдауын жасап жатыр деп айталамыз. Халықтың жағдайына қарай біздің учаскелік сайлау комиссиясында барлық жағдай жасалған, барлық жағдай жасалған. Сонымен қатар мүгедектерге арналған жеке кабина және оларға арналған жеке бұрыш ойластырылған. Кенжекөл ауылдық округінде 5000-ға жуық адам тұрады. Әкім қызметіне ең көп дауыс жинаған 39 жастағы Медет Мұхаммед Зәкірұлы Сансызбаев тағайындалды. Ол бұған дейін Кенжекөл ауылдық округі әкімі аппаратының бас маманы қызметін атқарған. Аяулым Рахмжанова, Юрий Белевский, ертес ақпарат.